Спорт жаңалықтарымен жалғастырамыз. Футболдан еліміздің ұлттық құрама командасы келер жылы әлем чемпионатына іріктеу кезеңде Босния және Герцеговина құрамасынан 0-2 есебімен жеңіліп қалды. Кездесу Астана Арена стадионында өткен. Ойындағы 2 голды да босниялық шабуылшы Смаил Привляк соқты. Сөйтіп Қазақстан өз тобында әзірге соңғы орында тұр. Келесі ойында жерлестеріміз ертең Финляндияға қарсы өткізеді. Финдер өткен ойында өз алаңында Украинаға есе жіберді. Ал 21 жасқа дейінгі жастар арасында 2023 жылғы футболдан Еуропа чемпионатына іріктеу сатысында еліміздің жастар құрамасы Бельгия жастарынан 2-0 есебімен жеңіліп қалды. Әзірге жерлестеріміз өз тобында ұпай алған жоқ. Ертең жастарымыз Қарағандыда Түркия футболшыларымен кездеседі. Жер оған қолдарының бәрі өзіміздің қателіктеріміз, жас балалардың қателігі деп ойлаймын. Бұл ойын тезірек ұмыту керек деп ойлаймын. Қазір енді бір күн, ертең бірсі күні осы ойынды пысықтап, анықтап, балалармен сөйлесіп, Түркияға әрине дайындаламыз. Үйде ойнаймыз, жігіттерді қазір бабына келтіру керек.